АКШ мемлекеттік департаменті Лавровтың АКШ мемлекеттік хатшысы Рекс Тиллерсон және АКШ президенті Дональд Трамппен кездесуін үмітке қадам деп санайды. Алайда Украинаға қатысты әлі де кереғар көзқарастар байқалады деп мәлім еткен АКШ мемлекеттік департаментінің өкілі Джошуа Бейкер. Украинадағы жағдайға қатысты мемлекеттік хатшы Тиллерсон Минск келісімдерін толық жүзеге асыруды дамыту қажеттігін еске салды. Мәскеу АКШ-ты санкция салуға әкеп тіреген мәселелерді шешпейінше Ресейге қарсы экономикалық санкциялар күшін жоймайды. Вашингтон Сириядағы деэскалациялық аумақтарда қауіпсіздікті қамтамасыз етуге қатыспайды. Бұл жөнінде кеше АКШ мемлекеттік департаментінің өкілі Джошуа Бейкер мәлім етті. АКШ таяу шығыста басымдық деп, ислам мемлекеті лаңкестік ұйымын жоюды санайды. Дәл осы мақсатта Ресеймен әріптестік орнатуға негіз бар. Украина президенті Петр Порошенко Украина азаматтарына Еуроодақпен ұсынылған визасыз тәртіп Қырым мен Донбасты қайтарып алуға септік етеді деп есептейді. Еуроодақ кеңесі кеше Украинаға визасыз тәртіп орнату жөнінде шешімді бекітті. Петр Порошенко бұған дейін келісімге 17 мамырда қол қойылады. 20 күннен соң украиналықтар Еуроодаққа визасыз жол тарта алады деген режим шамамен 11 маусымда күшіне енеді. Көші-қон және қауіпсіздікке қатысты мәселе туып жатса, Еуроодақ визасыз тәртіпті тоқтатады. Алматыдағы ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі академиясынан 10 Макаров тапанша сорланды. Бұл жөнінде республикалық телеарналардың бірі ақпарат таратты. Оқиға қалай болған әзірге беймәлім, алайда қарулардың ұрланғаны жөнінде дерек расталды. Іздеу жұмыстар жалғасып жатыр. Экспо 2017 халықаралық көрмесі кезінде қоғамдық тәртіп жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін астаналық әріптестеріне көмекке өңірлерден полиция қызметкерлері жұмылдырылуда. Облыстардағы ішкі істер департаменттерінен 500-ден аса тәртіп сақшысы тартылып жатыр. Бұл жөнінде Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің баспасөз қызметі хабарлады. Полиция қызметкерлері ағылшын тілі курстарына қатысып арнайы тактикалық дайындықтан өткен. Олар жаңа формалар, бейнежетондар, төсбелгілер, ағылшын және өзге шет тілдерде сөздіктермен қамтылған. Астана аумағын патрульдеу үшін қосымша көліктер бөлінген. Маңғыстау облысының Жетібай ауылындағы үйлердің біріне белгісіз біреулер оқ жаудырған. Бұл жөнінде аймақтық Лада басылымы жазады. Үй иесі Сандуғаш Мелғалиеваның сөзінше өзі ол уақытта үйінде болмаған. 6-7 ер адам таңғы 9-да келіп үйге жарты сағат бойы оқ жаудырған. Барлығы беттерін тұмшалап алған. Үйде сол уақытта келіншектің балалары, жүкті келіншек пен бір ересек ер адам болған. Ешқайсы зардап шекпеген. Маңғыстау облыстық ішкі істер департаменті барлығын анықтаған. Қазір оларды ұстау операциясы жүріп жатыр. Қылмыстық іс қозғалды. Астанада жергілікті тұрғын бұзудан қорғау үшін үйінің сыртына елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың суреттерін жапсырып тастаған. Әйел шенеуніктер Құдайдан қорықпайды, президенттен қорықсын дейді. Елбасы бәрі халық үшін деп жатса, бұлар жерімізді тартып алып, бізді далаға лақтырып тастап жатыр дейді Несікүл Ұябаева. Әйелдің үйі бұрынғы бау-бақша ұжымында орналасқан. Үйде 7 адам тұрады, 2 жасөспірім. Несікүл Ұябаеваның сөзінше, мемлекеттің қажеті үшін құрылысшылар үйді сүріп тастамақшы. Әуелі жергілікті билік оған өтемақы ретінде $400 берген, кейін қаражат 4 миллион 700 мың теңгеге дейін өскен, бірақ бұл ақшада жаңа баспана сатып алуға жетпейді дейді әйел. Көктемгі тасқын кезінде 771 үй суға кетті, 81 үй құлап қалған. Қалалық әкімдік төбесі ортасына түскен үйлерді тізбектеп, үйлеріне пәтер мен жер телімін ұсынды. Пәтерді 6 отбасы алды. Оларға тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен есепшот ашып, 300-500 мың теңге көлемінде ақша салынды. Пәтер алғандар алдағы 3 жылда осы есепшотқа ақша жинауы тиіс. Бұл алғашқы жарна болады. Ал жер телімі Сазды, Қурайлы, Өрлеу, Қызылжар ауылдарынан тиді. Сонымен қатар олардың әрқайсысы 1 миллион теңгеден сертификат алды. 800 мың теңгесіне құрылыс материалы беріліп, 200 мың теңгесіне құрылыс жұмыстары жүргізіледі. Қазір мемлекет тек жер телімін беріп, қажетті қаржының бәрі қолғанат Ақтөбе қорынан аударылып жатыр. Сонымен қатар жомарт жандар мен ұжымдар өз көмегін ұсынуда. Кеше қалаға инвестициялар және даму министрлігінің кәсіби әскерлендірілген авариялық құтқару қызметі кәсіпорын ұжымының 4 миллион 400 мың теңгесі жетті. Қалада тасқын судың шығыны әлі толық есептелген жоқ. Әкімдік әр отбасының әлеуметтік жағдайына қарай көмек көрсету жұмыстарын біртіндеп шешуге кіріскен. Шығын көбіне жеке компаниялардың есебінен өтеліп жатыр. Нұрлы жер бағдарламасы арқылы Нұрақтөбе ауданында салынып жатқан үйлерді алуға 127 адам өтініш білдірген. Бұл туралы қалалық жер қатынастары бөлімінің басшысы Ұшқын Мыңбаев мәлімдеді. 1 мамырдан бүгінге дейін жоба туралы 500 ақтөбелікке түсіндірілген. Нұрақтөбе ауданында биыл күзге дейін 197 тұрғын үйдің құрылысы аяқталады. 2006 жылы жер кезегіне тұрған азаматтар арнайы бағдарлама арқылы көлемі 120-140 шаршы метрлік үйлерді ала алады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы несиеге беріледі. Баспананың 1 шаршы метрі 120 мың теңгеден аспайды.
Кеше Достык аскери спорттук сауктуруу лагеринде 13 класс окуучуларынын окуудалык жыйыны басталды. Ол 2 ауысыммен өтөт. 1242 ер баланын тең жартысы 14 мамырга дейин катышат, калганы мамырдын 15-18 аралыгында окуу жаттыгуудан өтөт. Кеше окуучулар тактикалык дайындык боюнча сабактарга катышты. Бүгүн Калашников автоматынан атып үйрөнөт. Одан кийин азаматтык корганыс, аскери кызмет негиздери сабактары өтөт. Окуудалык жыйыны кезинде сондай-ак алгачкы аскери дайындык пәни бағдарламасына сай аскери колданбалы спорт түрлөрүнөн жарыштар уюмдаштырылады. Жаңалықтарды сондай-ақ 3W.rk.tv.kz сайтынан оқып көруге болады.